Оңтүстік Қазақстан облысында дене шынықтыру және спорт басқармасының ұйымдастыруымен Бадам су қоймасы маңында су спорт түрлері мектебінің спорт базасында академиялық ескек есуден Қазақстан Республикасының кезекті жарысы басталды. Жиынның ашылу салтанатына Оңтүстік Қазақстан облысының спорт және дене шынықтыру басқармасының басшысы Әлібек Нұртаев қатысып, спортшыларға сәттілік тіледі. Жалпы бұл спорт түрі бізде советтік дәуірде негізі Оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласында болған. Кейін советтік дәуір кеткеннен кейін құлдырап бұл спорт түрі құрдымға кетіп дамытылмай кеткен. Осы кейінгі 3 жылдың төңірегінде осы спорт түрін дамытып келе жатырмыз. Бүгінгі таңда біздің өңіріміздің спортшылары республикалық және халықаралық жарыстарда жоғары нәтиже көрсетіп отыр. Жалпы өздеріңіз көріп отырғандай осы базада салынғанда 3-4 жылдың көлемі болды. Соның арқасында осы академиялық есуді қосымша ашуға мүмкіндік туындады. Ал басқа бізде мына байдарка және каноэ есуден өздеріңіз білесіздер, өңіріміздің спортшылары өте жоғары нәтиже көрсетіп келе жатыр. Ұлттық құрама команданың 70% біздің өңіріміздің спортшыларынан құрайды. Соған қоса міне енді осы академиялық есуден де биылғы жылы өздеріңіз білесіздер, Азия ойындары жазғы спорт түрлерінен ересектер арасында өтеді. Сол жерге бір спортшымыз қатысып жүлделі орын алады деген ойдамыз. Қазіргі таңда ол спортшымыз Германияда оқу жаттығу жиынында, Яковлев. Сонымен қатар жыл сайын өткізілетін шара спортшылардың дайындығын шыңдап, ескек есу спортын дамытуды көздейді. Жарыс барысында спортшыларға бірқатар ережелер түсіндіріліп, қатаң бақылау орнатылды. Академиялық ескек есуде барлығына бірдей белгіленген ереже, бұл 2000 метр қашықтықта әр спортшыға мәреге бірінші болып жетуіне жылдамдық аса маңызды. Сонымен қатар жарыс түрінің соңына қарай жартылай финал және финал қорытындысы болып іріктелмек. Қаламызда 2 күн бойы өткен сайысқа Алматы, Астана, Теміртау, Қарағанды, Батыс Қазақстан облыстарынан 100-ге жуық спортшылар 2000 метр қашықтыққа ескек есу жарысы бойынша сайысқа түсті. Соңғы 2 аптада біз қатты дайындықта болдық. Әрине, алдымызға қойған мақсаттарымыз да бар. Кім жеңсе де мықты жеңіске жетсін дейміз. Барлық командалар дайындықпен келгені көрініп ақтыр. Командалық жарыста ерлер мен әйелдер арасындағы сынақ нәтижесі бойынша Батыс Қазақстан облысы 4 алтын, 2 күміс, 1 қоланы қанжығасына байласа, астаналық спортшылар 6 алтын, 3 күміс, сондай-ақ 2 қола медалін жеңіп алды. Ал Қарағанды спорт шеберлері 2 алтын, 5 күміс, 1 қоланы еншіледі. Оңтүстік Қазақстан облысы спортшыларына 1 күміс, 5 қола медалі бұйырды. Ендігі кезекте жеңіске жетіп мықты деп танылған спортшылар еліміздің намысын әлемдік аренада ұлттық құрама командасы атынан қорғайтын болады. Мадина Абайқызы, Нұрдәулет Ыбыраев, Нар Ньюс.